эфирде медицинадағы жаналықтардың жаршысына айналған ұлт саулығы телемханасы. Бүгін біз мектеп жасындағы оқушылардың денсаулығында жиі кездесетін аурулар турасында әңгіме өрбітетін боламыз. Тікелей эфирдің байланыс номері 27-90-20, қала коды 72-42. Құрметті көрермендер, байланыс телефонына хабарласып, өздеріңізді мазалаған сұрақтарыңызды сала дәрігерлеріне жолдай аласыздар. Эфирде саулыңызға қатысты сан сауалға жауап іздейтін ұлт саулығы телемханасы. Жас ұрпақтың денсаулығын сақтау мемлекеттің маңызды стратегиялық міндеті. Денсаулықтың іргетасы бала жастан қаланатын ескерсек, бүгінде сол мектеп оқушыларының саулығы әрбір ата-ана мен денсаулық сақтау саласы қызметкерлерін алаңдатып отыр. Статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, елімізде әрбір үшінші оқушының көз ауруларына шалдыққаны, әрбір алтыншы оқушының жүйке жүйесі ауруларына бейімдігі, ал әрбір жетінші оқушы омыртқа ауруларына душар екені белгілі болды. Тіс құртының мектеп жасындағы оқушылар арасында таралуы 90%-ға артса, пародонтит 70%-ға жеткен. Бұдан бөлек мектеп оқушылар арасында анемия мен тыныс алу органының аурулары да кеңінен таралған. Аталмыш дерттердің алдын алу мен емдеу жолдары турасында студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыздан сұрап білсек, таныс болыңыздар. Қалалық нөмір 3-ші емхананың педиатр дәрігері Дана Қадырова, облыстық кеңес беру диагностикалық орталының стоматолог дәрігері Қонақбай Мүсілімов, және қалалық нөмір 1-ші емхананың окулист дәрігері Гүлмира Алиева. Ұлт саулығы телемханасына қош келдіңіздер. Ең алдымен сыр жұртшылығының, сыр елінің оқушылары қандай аурулармен жиі ауырады? Осыдан бастасақ. Кеш жарық көрермендер, қазіргі таңда балалар арасында жиі кездесетін аурулар өте көп. Соның ішіне ең маңызды деген атап өтетін болсақ, бұл жедел гастрит, анемия, соның ішіне темір тапшылықты анемия, және де жедел ішек инфекциясы, миопия, тіс жегісі деген сияқты аурулармен жиі кездесіп отырамыз. Соның ішіне ең маңызды аурулардың бірі бұл жедел гастрит жөнінде айтуға болады. Жедел гастрит бұл асқазан шырышты қабатының қабынуы болып табылады. Яғни бұған әкеліп соқтыратын факторлар өте көп. Соның ішінде балалардың дұрыс тамақтанбауы, және де емтихан, және де басқа күйзеліс жағдай кезінде тамақ ішпеуі, өздерінің спортпен айналыспауы, сондай қазір... Жалпы, дұрыс айтасыз, ауру астан дейді халық даналығы. Мынау мектеп оқушыларының мектептегі ас мәзірі қандай бүгінде? Тамақтану балансы, мынау тамақтану пирамидасы жайында айтыңызшы, мектеп оқушылары қандай құнарлы тамақтарды жиі тұтыну керек? Және күніне неше, қандай мөлшерде? Дұрыс, орынды сұрақ қойып отырсыз. Қазіргі таңда біздің мемлекетпен қамтамасыз етіліп отырған, яғни отбасында көп балалы және аз қамтылған отбасыларға арналған мектепке арнайы ыстық тамақпен қамтамасыз етіп отыр. Және де ол жақтың ас мәзіріне келетін болсақ, өте жеңіл желпі тамақтар. Соның ішінде біріншілік, екіншілік астармен қамтамасыз етіп отыр. Яғни ол дұрыс, бірақ көп жағдайда ата-ананың қараусыз қалған балдарда бар ғой, оның ішінде енді солар өте жаңа фастфуд деп айтып атамыз, жеңіл желпі тамақ, соның ішінде фастфудтар, нан қытырлақтары, чипстер және газды сусындармен көп тамақтанады балдар. Соның салдарына жедел гастритке ұшырап отыр. Ал негізінде балалардың ас мәзіріне келетін болсақ, көп жағдайда суға, буға піскен тағамдарды көп пайдалану, майсыз, қуырылмаған тағамдарды жеу баланың ағзасына өте пайдалы. Және де йогурт өнімдерін, газсыз сусындар пайдалану керек. Яғни күнделікті көгөніс тағамдарында көп пайдаланған жөн. Себебі көгөністің құрамында біздің организмге қажетті витаминдер мен тапшылық болған жағдайда толтырып отырады. Және де бала негізінде тамақты күніне 4 мезгіл ішу керек. Таңғы тамақ өте маңызды, себебі бала түнімен ұйықтағанда таңғы ас ішпесе, ол өзінің асқазан сөлі
асқазан өзіне зиян тиет, сондай-ақ ол балалар асқазан жарасына әкеліп соқтырады. Қазір біз тікелей эфирдің уақытында әлі бұл ауру турасында сұрайтын боламыз. Қазір менің толғандырып тұрған бір сұрақ, ол қазір біз нанотехнологияның заманы, яғни қазір бесіктен белі шықпай жатқан кіп-кішкентай сәбилеріміздің өзі де планшет, ұялы телефон, компьютерге мысалға құмар. Мектеп оқушыларының кейбір тапсырмалары да осы компьютерден арнайы бір тапсырманы орындауға беріліп жатады. Жалпы оқушылардың бүгінгі көзінің саулығы қаншалықты, осы турасында айтсаңыз, Гүлмира ханым? Енді кеш жарық көрермендер, енді қазіргі таңда оқушылар арасында миопия ауруы жиі кездеседі. Енді миопия деп отырғанымыз ол алыстан нашар көру. Балалардың көру жетілігін тексергенде алыстан көруі нашарлайды. Сосын көздерін сығырайтып қылиланып қарайды. Енді сіз айтқандай нанотехнология заманы ғой. Енді бұл заманға сәйкес компьютер, планшет, сотовый телефон, ұялы телефондар қолданылады. Сол заттарды қолданарда режиммен өзінің несімен қолдану керек. Күніне неше сағатқа дейін отыруға болады? Енді осы күнге дейін 4 сағат қолдану керек. 4 сағаттың әрбір сағатына 15 минут үзіліс деп айтатын. Ал қазіргі осы соңғы уақытта әр 20 минут сайын 20 секунд жаттығылар жасап тұру керек. Сонда 20 секундтық жаттығылар жасап, 20 минут сайын адам өзінің көзіне уақыт бөліп тұру керек. Осы қазіргі заманға сәйкес. Осы жаттығылар қазір мектеп қабырғаларында жасалынып жатыр ма жалпы? Окулист дәрігер ретінде не айта аласыз? Енді мектеп қабырғаларында негізі профилактикалық қараулар бар. Сол мектептің медбекелері оқушыларды тексеріп, профилактикалық қарау арқылы өткізіп, сол ішінен көру жетілігі төмен балдарды жетілеп алады да, соны әр өз қай емханаға қарайды, сол емханаға жолдама жазып береді. Сол жолдамаға байланысты мектеп оқушылар өзінің ата-аналарымен келіп, сол өзінің диагнозын анықтап алып, соған байланысты өзінің емдерін алып жатыр. Жалпына көзі нашар көретін бала көзілдірік таққаны дұрыс па, жоқ әлде линзаларды пайдаланған абзал ма? Енді бұл жерде линза, көзілдірік деп оны қатты бөліп айта алмаймыз. Бұл жерде оқушылардың жасы неде болса кішкентай, ал линзаны алатын болсақ, ол бөгде зат болып есептелінеді. Оның киюі, шешуі, сол гигиеналық процедуралар, соның бәрін ескере отырсақ, ол кіші жастағы оқушыларға шамал қиындау болады. Жоғары кластағы оқушылар, олар енді уже өзінің жастары 17-18-ге жеткеннен кейін, ол гигиеналық процедураларды дұрыс істеп, олар дұрыс қолданады. Сондықтан бөгде зат болғандықтан кішкентай балаларға біз аса линзаларды жаңағы пайдалануға онша неғымаймыз. Көзілдірік киген дұрыс. Негізі енді оқушылар мен балалардың үлкен ересектердің арасындағы ерекшеліктер. Ең бірінші рет, мысалы, бала көз дәрігеріне келгенде көру жетілігін тексеріп, мысалы, үлкен кісілерге біз бірден көзілдірік беретін болсақ, келген, мысалы, оқушы өзінің көзін тексергенде көру жетілігі төмен болса, біз бірден көзілдірік бере алмаймыз. Циклоплегия әдісімен балаларды емдеп, бұл қандай әдіс толығырақ айтсаңыз? Циклоплегия деген әдісі, ол қарашықты үлкейтетін дәрілерді қолданамыз. Бір жағынан сол жаңағы көз алмасын бұлшықеттер ұстап тұрады ғой, сол бұлшықеттердің спазмы кездеседі. Сол спазмды түсіріп, сосын сол оқушының өзінің жаңа истинный зрение дейді, соны анықтап аламыз да, содан кейін барып, сол көзілдірік беріледі. Әуелі емнен кейін бірден көзілдірік бермейміз. Ол ең бірінші келген нелерге. Ал мысалы, жылдан жылға профилактикалық қарауда жүрген балалар, олар өздері тексеріліп тұрады ғой. Оларды тексергенде сол жаңа көзілдірігі сол қалпында қалды ма, әлде өсіп жатыр ма, қалай болып жатыр, соны жетелеп тексереміз да, оны әрі қарай қандай жаңағы консервативтік ем қолданамыз ба, әлде оперативті ем қолданамыз ба, сол тексеру барысында анықтап береміз. Осы ретте барша көрермендерімізге ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздейік. Көз ауруларына душар болмау күнделікті қандай жаттығуларды жасап тұруымыз керек? Бізден бір кеңес айдарына құлақ түрейік.
Алдымен көзді 8 рет астыға, үстіне және оңға, солға қарата жаттықтырамыз. Кейін көзді сағат тілімен асықпай айналдырамыз. Көз бұлшық еттеріне салмақ түсірмей, басты да орынсыз қозғамай, аталған жаттығуларды бірнеше мәрте қайталаймыз. Және көзбен мынадай графикалық суреттер саламыз. Ашып, жұму, тіпті жымыю да ұсақ тамырлардың қызметін жақсартады. Мұрынның ұшына төбеге ұзақ қарау қиын болғанымен қан айналым жүйесін ретке келтіреді. Ең бастысы, осы көрсетілген жаттығулардың барлығын жақсы көңіл күйде орындасаңыз, нәтижесі оң болатынына сеніңіз. Құрметті көрермендер, бүгінгі тақырымызға қатысты өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, байланыс телефонға хабарласып, сауалдарын жолдай аласыздар. Тікелей эфирдің нөмірі 27-90-20, қала коды 72-42. Әңгімемізді одан әрі жалғастырсақ, қазір балалардың арасында тіс ауруларды жиі көрініс тауып жүр. Қонақбай мырза, балалар стоматологиясындағы негізгі проблема қандай? Саламатсыздар ба, құрметті. Енді қазіргі таңда өзі балалардың арасында көптеп кездесетін стоматологиялық науқастардың ішіндегі тіс ішек ауруын жаңа айтып жатырға өзіңізде. Тіс ішек ауруы көп таралып тұр осы кезде. Тіс ішек ауруының бізде енді жаңа айтып жатырсыз 85-90% дейін жетіп тұр таралуы деп. Ол дегеніміз мысалы 100 баланы қарағанда соның 85-90%-ында уже тіс ішек ауруы бар деген сөз. Бұл еліміз бойынша, сыр еліміз бойынша. Енді оны сол әрбір ауруды жаңа айтып жатырмыз ғой өзі. Ерте кезінен бастап соны алдын алып емдесе емге сол асқынуларға жол бермейміз да. Тіс ішек ауруы дер кезінде емделмесе ол жаңағы ары қарай тіс сұлпасының қабынуы басқа да тіс аурулары асқынуларына әкеп соқтырады. Сондықтан сол уақытылы тіс ішек ауруы кезінде дәрігерге қаралып мысалы қазір барлық емханаларда стоматолог дәрігерлері жұмыс жасап жатыр оларға. Барып, балалар стоматологы бар, балалар стоматологы. Қазір мына бізде облыстық кеңес беру орталығының осы Шұғыла мөлтек ауданында филиалы бар детский стоматология қазір Шұғыла мөлтек ауданында 33 үйдің астында 1-ші қабатында балалар стоматологы 14 жасқа дейін балаларға тегін медициналық көмек көрсетіледі. Тістерін емдеуге, жұлдыруға бәріне. Мектеп қабырғаларындағы стоматолог дәрігерлермен сіздерде байланыс бар ма? Бар, бізде сол біздің нелерден отырған мектептегі стоматологтар бізбен бірге бірлесіп жұмыс істеп поликлиника емханаларының ішінде отыр стоматолог дәрігерлері. Қазір дәрі барлық емханаларда жергілікті өздерінің емханаларында мынау нысанды тексеру дейді, жаңағы профилактикалық тексеру кезінде мысалы стоматолог дәрігеріне мысалы 2 жастан бастап келеді. 2 жастан бастап балаларды қарап жылына бір рет профилактикалық тексерістен өту керек. Яғни 2 жастан бастап өтіп тұрады. 2 жаста мысалы 3 айда бір рет, жылына сонда 4 рет өтеді 2 жастың өзінде. 2 жастың өзінде, иә. Сонан кейін барып 6 жаста өтеді мектепке барар кезінде. Сонан кейін 12 жаста өтеді, и сосын барып 14 жаста өтеді. 10 жаста 14 жаста өтеді, 4 рет өтеді. Бұл поликлиникада мысалы тіс ішек ауруын бақылап, балаларды көріп не қылғаннан кейін бізге поликлиникаға жіберуіне болады, мысалы мамандандырған көмекке. Емдеу керек бола ма? Соларды бақылап өздері жіберіп отырады. Қазір біз байқаймыз балаларына алдыңғы тістері үгітіліп қарайып жатқанын. Бұл ненің себебі? Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, бізде тіс ішек ауруына көбіне мынау әкеліп соқтыратын бізде енді осы Қызылорда облысында проблема болып тұрған судағы мынау фтордың аз мөлшері. Негізі қалыпты жағдайда өзі суда фторды жаңағыдай 0.8 және 1:2 1.2 жаңа миллилитр 1 литр неге фтордың болуы керек болса, а бізде 0.33 0.8 жаңағыдай сондай деген фтор жетіспейді, яғни судың құрамында күнделікті пайдаланатын судың құрамында.
оның өзі қазіргі сол тішек ауруына алып келетін ең басты себептердің бірі. Фторды қосымша қайдан алсақ болады балаларға? Фторды енді ауыз суды жаңдай фторлап, сосын жаңдай қазір құрамында фтор бар. Балаларға арналған арнайы тіспасталары бар. Балаларға сол ерте кезден сол тісті тазалауды үйретіп, мысалы күніне жаңа екі мезгіл кешке жатар кезде тамақтан кейін тазалап жатып тісті. Күндіз таңертең тұрғаннан кейін тазалап, әрбір ас ішкен сайын, ас қабылдаған сайын ауыз қуысын шайып, ауыз қуысында тамақ қалмау керек, жақсылап тазалыққа үйретіп. Сосын жаңа балдарға да кішкентай қарапайым тілмен еркін айтып үйрету керек, дәрігерге бару керек, көріну керек, дәрігер саған жақсы айтады, көрсетеді деп қорықпау керек ол балдар, үйреніп келу керек еркін. Сол уақытында келіп тұрса, тексеріліп тұрса, әрбір аурудың алдын алсақ, сол емдеуі де оңай болады ол аурудың алдын алған соң. Тіс пастасына байланысты бір сұрақ қойып өтейінші. Балаларға кейбір балалар ересектерін тіс пастасымен тістерін тазалайды. Бұл дұрыс па, әлде бұрыс па? Жоқ, бұл жерде енді қазір бұрын енді пасталар жаңағы жетіспейтін бір түрлі пастамен кезінде пайдаланатын. Қазір енді жақсы ғой, дамыған заманымызға байланысты тіс пасталары жақсы. Мысалы жаңағы тістің қабынуына қарсы, қызыл иектің ауруларына қарсы, басқа аузың барлық нелеріне жақсы ұзын пасталар шығып жатыр. Балаларға негізінен мына құрамында кейде байқамай бір жұтып қояды балалар енді тазалап жатқанда, сол кезде бір ащы болмайтын, зияндық әсері болмайтын сондай арнайы балаларға арналған тіс пасталарымен тазалаған дұрыс балалар. Осы емдеу барысында сұрап өтсек, көп балаларға кейбір стоматологтар бұл бізге келіп түскен сауал болатын, антибиотиктермен жиі емдейді деп, бұл қаншалықты дұрыс? Жоқ, енді жиі ол жағы тішек ауруы дегенде ондай антибиотиктер көп қолданылмайды бұйырда. Енді жаңағы тішегі аурудың кезінде ірінді нелерін келмей асқындырып келеді. Мысалы тішегі ауруынан кейін ол жаңағы бізде көбінде жаңағы бір жағы ісіп беті іріндік қабыну процестері болып келеді. Сол кездерде ғана антибиотиктер ғана пайдаланады ол. Бірден келген ауруға ол антибиотик берілмейді ғой. Жаңағы қабынуына қарсы аурудың байланысты ол түсінікті. Бізде сондай ақ мектеп оқушыларының арасында ең көп таралған аурулардың бірі омыртқаның қисаюы. Статистикалық мәліметтер бойынша 6-7 жаста балалардың 13,8%, 8-13 жаста 14%, 17 жасқа қарай 15%, 18 жастағы балалардың 34% сколиоз аурумен ауырады екен. Оқушылардың тағып жүрген сөмкелері де осы ауруға әкеліп соқтыруы мүмкін бе, педиатр дәрігер? Әрине мүмкін. Яғни сколиоз дегеніміз бұл омыртқа жотасының қисаюын айтамыз. Яғни омыртқа жотасына егер де өзіне артық салмақ түскенде баланың омыртқасына күш түсіп қисаю пайда болады. Қазір біз әңгімені жалғастыратын боламыз. Бейне ақпарат тамашалап алсақ. Сіз оқушы балаңыз көтеріп жүрген сөмкесінің салмағына мән бересіз бе? Анық болғандай, бүгінде мектеп оқушыларының күнделікті көтеріп жүрген жүгі белгіленген мөлшерден екі есе артық. Яғни мектеп оқушыларының іші толы қоржындарының ауырлығы мен шамадан тыс заттарды тасуы денсаулыққа кері әсерін тигізбей қоймайды екен. Ол алдымен баланың қан қысымының қалыптан ауытқуына септігін тигізеді. Тіпті әлі қатая қоймаған оқушының кеуде сүйектерінің қисаюына әкеп соғады. Ол аз болса, мұның салдары мидың қалыпты жұмысына кері әсерін тигізеді. Ауыр салмақ оқушының омыртқа жотасымен, арқа бұлшық еттеріне де кері әсер етеді дейді мамандар. Ресей зерттеушілерінің еңбектеріне сүйенсек, дұрыс таңдалмаған мектеп сөмкесі 50% сколиоздың пайда болуына келеді екен. Сколиоз бұл омыртқа жотасының бір бүйірге қарай қисаюы. Сондықтан да балалар үшін ортопедиялық арқасы бар сөмке таңдалғаны абзал. Осы себепті сөмке сатып аларда мына мәселелерді назарға алыңыздар. Сөмке көлемі арқадан жалпақ болмауы керек. Оның төменгі бөлігі белден төмен түспеген абзал. Ішіне салынатын оқулықтар бір-біріне тығыз орналасуы керек. Иықпауы жалпақ, иыққа батпайтын болуы керек. Қараңғы кезде көзге шағылысатын жарқын түсті жолағы болған жөн. Ол жаяу жүргіншілер жолынан өтер кезде жүргізушілердің көзіне бірден түсіп, қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Құрметті студия қонақтары, дәл қазір біздің студиямызға 6-шы сынып оқушысы Аружан Елемесова келіп отыр. Жаңа бейне ақпараттан көрген дәлелімізді тексеру үшін баланың сөмкесін санап көрсек. Педиатр дәрігер, сізбен бірге. Аружан ортаға келе ғой.
дәрігер менен оқушы тұрсын. Күнделіктен бастайық. Бүгін неше сабақ болды, Аружан? 6 сабақ болды, бірақ 5 сабақтан қайттық. 6 сабақтыкі. Жалпы бірінші сөмкенің салмағын өлшеп алсақ. Аружан бері келеді. Сөмкесі жеңіл екен, кейбір балалардың сөмкесі мүлдем ауыр да болады. 765 грамм сөмкенің өзі құрайды. Бірінші сабағы математика, география, қазақ тілі, технология, дүниежүзі тарихы, музыка. Жалпы саны 6. Міне біздің алдымызда 6 кітап тұр, және оның қосымша дәптерлері бар. Барлығын қосқанда 3 келі 130 грамды құрап тұр. Физиатр дәрігер, бұл балаға ауыр емес, 6 сынып оқушысына? Ауыр. Ауыр, е? Негізі нормада бұл қанша келі сумканы көтеру керек? Негізінде жаңа айтып отырмын, сумканың салмағы негізінде баланың арқасынан салмағы болғанда, жалпақта баланың арқасынан жалпақ болмауы керек деп. Себебі жалпақ болған жағдайда жаңа бір жағына қарай қисаю. Негізінен сумкенің салмағы 450 граммнан 800 граммға дейін құрайды. Яғни бұл жастағы баланың сумкасының салмағы қалыпты да, бірақ ішіндегі оқулықтарының саны екі есе көп. Яғни екі есе көп деп айтып отырған себебім, бұл жастағы баланың сумкасындағы салмақ 2 килограммнан аспау керек. Түсінікті. Сондай-ақ біз қазір оқушының сөмкесінен көзілдірін көріп тұрмыз. Аружан, сенің көзің ашар көреді ме? Иә. Неше көзің? Минус 1,5. Яғни минус 1,5. Бұл бала, сен бірінші сыныпқа барған кезде көзілдір тағып бардың ба, жоқ әлде мектеп оқып жүрген кезде сабақта осы дертке душар болдың ба? Басында мен плюс болып жүрдім, одан кейін үшінші сыныпқа келген кезде мен көзім нашарлай бастады. Минус 1,5 қандай ем қолданамыз балаға? Асқынып кетпеу үшін, оның 11 сынып бітіргенге дейін көрсеткіші жоғарылап кетпеу үшін. Бұл оқушыда миопияның әлсіз дәрежесі болып кездеседі. Енді бұл оқушылардың арасында организмнің өсуі бар ғой. 18 жасқа дейін бұл әлі өседі. Осы тұрғыдан қарасақ, кейбір оқушылардың арасында, балалардың арасында организм өскен сайын көз алмасы өсіп, минустарды қосылады. Сол минусты өскенін жаңағы жаттан тыс қалмас үшін каникулға шықпай ма оқушылар? Сол кезде бір жылда 3 рет шығады ғой, 4 рет, 4-ші каникул 3 ай демалады. Сол каникулдың хотя бы 2 каникулында келіп, бір жылда 2 рет көзін тексерту керек. Көзін тексертіп, көру жетілігін тексереді. Бұны сосын қазіргі соңғы заманға сәйкес авторефрактометр деген аппаратымыз бар, сол аппаратқа түсіреміз. Бұның минусы минус 1,5 кейгенмен, бұның минусы бұдан қазір жоғары болуы мүмкін. Просто енді біз оқушы қыздың айтуымен айтып отырмыз. Сол минус өсті ма, өскен жоқ па, соны көруіміз керек. Кейбір оқушыларда бойы өскенде минустар қосылады да, жоғары дәрежеге дейін өсіп кетеді. Онда оны есептей отырып, біз жаңа консервативті ем, оперативті ем қайсына тоқталамыз, оны жіктейміз. Ал кейбір оқушыларда бір қалыпта жүреді. Сол каникулдың уақытысында келіп, емін алып уақытылы, очкиді өзгертеміз ба, өзгертпейміз ба, сол каникулда дәрігер маман өзінің кеңесін береді. Сондықтан ата-аналар осы каникулдың уақытысында, біз даже 3 айлық демалыста, 3 айлық демалыста сол балаларын жетіле тексерген дұрыс. Ал қысқы каникул, көктемгі каникулдар бар. Мысалы, өзі минус кетін балалардың ата-аналары өздері келіп, сол уақыттарды өткізіп алмай тексеріліп тұрған дұрыс. Мысалы, кейбір балаларда минусы қосылады, ал кейбір балалар бір қалыпты жүреді бізде. Түсінікті, рахмет сізге. Енді осы жерде жаңағы сумкеге байланысты айтып кетеміз. Мысалы, минус қосылған сайын, бұл минусы көп балаларға да зілдей көтеруге болмайды. Болмайды, түсінікті. Сонда жан жақты тұрғыдан қарасақ, сол бәрін неғыламыз, ескереміз. Қазір біз Аружанды жүргіздіріп көрсек мына студияда, қаншалықты дұрыс жүреді педиатр дәрігер? Жақсы. Жақсы. Омыртқасының тексере аласыз ба қазір? Иә, тексеруге болады. Сыртынан, иә, киімнің? Жақсы. Көбінесе біз байқаймыз, ортада, қоғамдық жерлерде ауыр сөмке таққан оқушылардың өзі бойлары кішкентай, одан сайын жаңағы иықтары да түсіп кетіп жатады. Аружанды тексеріп жүрсек.
ақша малы. Етіп жиналсан, жинал басыңда. И? Бұл балада, яғни, бірінші дәрежелі сколиозның түрі деп анықтауы болады. Себебі жаңа айтып өттік қой, бұған бір себептің бірі ауыр, яғни екі есе салмағы бар сумканың көтеруі, және де балада партада отырған кезде дұрыс отырмауы да бұл сколиозның себебіне алып келеді. Сондықтан бұл баланы емханада аймақтық дәрігеріне қаралып, сол сколиозның дәрежесі ұлғайып кетпеу үшін тексеріліп, бұл баланы бақылау керек. Түсінікті, студия қонақтары, орындарыңызға жайғасуларыңызға рұқсат. Аружан, сен фастфудты жақсы көресің бе? Е. Міне, бүгіндегі балалардың барлығының жауабы 80% осындай болып келеді. Жаңа сіз өзіңіз гастрит деп айтып өттіңіз. Гастрит бұрында студенттерде жиі кездесетін, қазір бұл мектеп қабырғаларында оқитын балаларда да бар. Гастриттің емдеу жолдары қандай? Алдын алу түсінікті. Не құрлым құнарлы, майсыз, пісірілген тамақтарды жеу керек. Енді гастриттің еміне келетін болсақ, алдында айтып өткенімде, негізінде ол көп жағдайда профосмотр кезінде анықталып жатады. Болмаса, уже ата-анасы өткізіп алып келіп жатады, уже асқазан жарасына дейін өткізіп алып келіп жатады. Яғни бұл жерде бірінші жағымдары баланың эпигастрия аймағының ауырсынуы болып табылады. Және тамақ жегеннен кейінде, жегенге дейінде өте теспелі түрде ауырсынуы. Және құсуы, лоқсуы, тәбетінің болмауы деген сияқты клиникалық белгілермен көрінеді. Енді бұның еміне келетін болсақ, алдымен де уже хеликобактер пилори деген қоздырғыш анықталғаннан кейін соған қарсы дәрілер бар балдарға. Бірінші кезекте диета міндетті түрде, яғни жаңа жеңіл-желпі, фастфуд, қытырлақ, нан-қытырлақтар сияқты тағамдарды мүлдем шектеу. Үйдің суға, буға піскен тағамдарды жеу, және хеликобактер пилориға қарсы дәрі-дәрмектер қолдану. Соның ішінде денол препаратын қолдану, амепразол деген бірге жүретін препарат бар, сонымен қоса бірге тағайындау, және әр үш ай сайын ол баланы бақылауға алып, анализдер тапсырту, және де антибактериалды терапия. Оның ішінде күшті метронидазол деген сияқты антибактериалды терапиямен емделетін ауру. Яғни бұл ауру көбінесе балдарда созылмалы түрге ауысып жатады. Себебі балдар көбінесе жаңағы біз айтқан нұсқаулықтарды орындай бермейді, диетаны сақтамайды. Сол кезде бұл ауру бас көтеріп, жылына жоқ дегенде 2-3 ретке дейін мазалайды. Тіпті жаңа асқазан жарасына дейін соқтырған жағдайда бұл баланы міндетті түрде стационарлық жағдайға жатқызып, жылына 2 рет сондай көрсеткіш бойынша жатқызамыз. Аружан, сен соңғы рет дәрігерге қашан бардың? Мен соңғы рет соңғы бір 5-6 айдың ішінде бардың ба? Иә. Бардың. Қандай шағыммен барып едің? Соңғы кезде мен көзбен. Көзбен, демек, ата-анасы да баласының көзін назарда ұстап отыр. Біз бүгін құрметті көрермендер жаңағы жиі кездесетін аурулар турасында айтып жатырмыз. Бұдан бөлек тағы да ауысымдық аурулар бар. Мысалға, жіті вирустық инфекциялық аурулар, ОРВИ, ЖРВИ, сондай ақ жаз мезгілдерінде болатын ішек аурулары бар. Енді бүгінгі тақырыпқа қатысты өз ойларыңызды қысқа да нұсқа қорытындылап шықсаңыздар. Енді қазіргі таңда айтып жатырмыз, әр мезгілге қарай аурудың бас көтеруі, яғни спышка дейді, көтеріп жатады. Сондықтан сол аурудың алдын алу үшін жіті медициналық тексеруден өтіп тұру, созылмалы ауруы бар балдарға міндетті түрде жылына 2 рет профосмотр қарауынан өту, бақылауда болған балдарды көрсеткіш бойынша стационарлық ем алу, яғни ол жедел түрден созылмалы түрде ауысып кетпеу үшін, және жүйелі түрде дұрыс тамақтану,
спортпен шұғылдану, яғни салауатты өмір салтын ұстану деп білем өзім. Бір сұрақты ұндап отыр менде. Педиатрлар мен мектеп аяжандары қаншалықты байланысты бүгінде? Біздің үшінші емхананың негізінде қарамағында біраз мектептер бар. Соның ішінде ең бізге жақыны 101-ші мектеп. Ол жақтың аяжандары өте оқушылармен жақсы жұмыс жасайды. Қарым-қатынасымыз жақсы, яғни тығыз байланыстамыз. Қандай да бір ауру туындасын бізге келіп айтады, ескертеді. Сол баланы біз басқа аурулар қосылып кетпеу үшін сол баламен біз тығыз байланыста болып жұмыс жасаймыз. Енді көзге байланысты айтатын болсақ, аз уақытта көп нәрсе айтуға уақыт жетпейді, бірақ соның қысқарын ұсқасын айтамыз. Енді ата-аналарға айтатын кеңесіміз, мектеп оқушылары мектепте профилактикалық қарудан өтеді. Сондықтан енді оқушылар негізі сабақтан қалмайды. Сол профилактикалық қарудан өткен кезде аяжандар жіберген жолдаманы қолданып, өз балдарыңызбен бірге емханаға келіп, сол балдарыңыздың көз жетілігі қалай, қандай қалыпты, қандай диагноз қойылады, оны әрі қарай қалай жұмыс істеу керек, сол нәрселерді қолға алсаңыздар ата-аналар. Сосын екінші сұрақ, енді балалар арасында смартфон, ұялы телефон, компьютер көп қолданады. Осы енді екі фактор ғой, основной генетикалық фактор мен сыртқы фактор. Сыртқы фактор деп отырғанымыз жиі кездесетін осы жаңағы жақын арақашықтықтан жұмыс істеу. Ол жақын арақашықтықтан жұмыс істеу деген сөз жаңа жиі қолданатын ұялы телефон, жақын арақашықтық компьютер и смартфон. Соны ұзақ уақыт қолданған сайын адам өзінің көру жетілігін төмендетеді. Сосын сол енді интернет арқылы алынатын информация нелерді қолданады ғой дұрыс. Бірақ одан тыс қазір көбінесе оқушылар, үлкен кісілер сол ұялы телефон арқылы кино көреді. Ол ұзақ уақытқа кетеді. 3 сағат, 4 сағат, 5 сағатқа дейін. Оның ішінде түнімен жарық шамын сөндіріп қойып қараңғыда көреді. Ол ең дұрыс емес нәрсе. Соның бәрін азайту керек негізі. Теледидар көру керек 5 метр арақашықтықта, кем дегенде 4 метр 5 метр арақашықтықта. Сол нәрселерді, сол гигиеналық процедура, сол көзге байланысты гигиеналық процедураларды ескере отыру керек. Енді емханаға, енді әр оқушы өзінің емханасына барады ғой, өз емханасына барғанда ол өзіне сай көмекті сол офтальмолог дәрігерлер көрсетіп жатыр. Тек сол офтальмолог дәрігерлердің кеңесіне жүгіну керек. Енді жаңағы поливитаминге келсек, гастрит, жаңағы тіс, бәрі былай қарасақ бір-бірімен байланысты, көз деген сияқты. Сол бір жылда екі рет поливитаминдер ішіп тұру керек. Қазір поливитаминнің арасында микроэлементтер көп, витаминдер көп. Енді көзге байланысты витамин А, С, кальций микроэлементтер бар. Сол поливитаминнің құрамында жақсы-жақсы микроэлементтер мен витаминдер бар, соны өздері таңдап, дәрігер қандай кеңес берсе, сол нәрселерді пайдалану керек. Қазір менің бір байқайтынмын, ата-аналар поливитаминнен көрі түрлі фирмалардың жаңа биологиялық қоспаларын, яғни БАДы деп атаймыз, соларды пайдаланады. Бұл дұрыс па? Енді биологиялық қоспа былай қарағанда жаңағы мемлекеттің тарапынан сертификатталған бар ғой. Сертификатталған биологиялық қоспа аптекаларда сатылады. Оны әр организм жағы индивидуалдемиз ғой. Соған байланысты жетілей тексеріп, жаңағы таразыға салу керек қой. Қай жерінде жақсы, қай жерінде нашар деген сияқты. Сол именно сертификатталған биологиялық қоспаларды қолдануға болады. Олардың медициналық тексерілген, тексерілген, сертификаты бар. Бар заттарды қолдану керек. Енді бұл жерде тағы айтсақ, витамин А, С, жаңа кальций негізі тамақпен неше түрлі жаңағы жемшедіктермен келу керек деп ойлаймыз. Жемшедіктердің түрі көп, Құдайға шүкір. Бірақ ол жемшедіктердің көп жағдайда олар химиялық түрде өсіріледі. Сол химиялық түрде өсірілгенсін, ол өзінің құрамындағы жаңа витаминдік, микроэлементтік нелерін жояды. Сондықтан енді жемшедіктерде поливитаминді ішіп тұрған дұрыс. Сосын енді әркім өзінің бақшасында өсіреді. Ол өзінің бақшасында өсіргесін, адам адал өсіреді оны. Ол бақшаңды өсіріп, сол жерден жеп атсаң, ол өте жақсы нәрсе. Ағайсыз. Енді жаңа басты мәселе бәрі айтылып жатыр қой, тамаққа байланысты, суға байланысты, барлық аурудың негізі жаңа қазақ атам айтады ғой, ауырып беміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп. Ертерек соны
дер кезінде дәрігерге қаралып, сол жеңіл түрінде ол кезде ауруды емдеуде жеңіл болады, асқынулар болмас еді, сол уақытында дер кезінде көрініп тұрған дұрыс. Мысалы, дәрігерге стоматологқа бір жылына бір екі рет көрініп тұрса, қазір енді мүмкіншілік бар ғой, мектепте де бар стоматологтар. Тісті тазалауды, қалай тамақтану ережесін, қалай не қылу керек, күту керек, бәрін айтады, ескертеді, біздің дәрігерлер жұмыс жасап жатыр. Емханаларда да бар, соларға да келіп. Мысалы, жаңа біз айтып отырмыз, жаңа микрорайонда Шоғыламеті балаларға 14 жасқа дейін сол жақта көмек көрсетіледі. 14 жастан 18 жасқа дейін облыстық кеңес беру орталығының ішінде балаларға тегін көрсетіледі. Келіп, жәрдем жаңағыдай алып тұруына болады, көмек алып, кеңес алып. Тығыз байланыста болып, со дәрігермен. Уақыт тауып, біздің бағдарламамыздың төрінен табылғандарыңызға алғыс айтамыз. Халыққа қажет ақпарат бергендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Денсаулық баға жетпейтін жалғыз ғана асыл дүние, сондықтан да әр адам өз саулығына көңіл бөліп жүрген абзал. Көкейіңізде жүрген сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласып жолдай аласыздар. Біз міндетті түрде жауабын іздейтін боламыз. Себебі сіздің денсаулығыңыз ұлттың саулығы.